Ақмола облысында апатқа ұшыраған Ан-2 ұшағына қатысты тергеу жұмыстары жүргізіледі. Оқыс оқиға кеше кешке Державинск қаласынан 10 шақырым жердегі Жарқайың ауданында болған. Абырой болғанда зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ, ал борттағы ұшқыш өздігінен эвакуацияланыпты. Өрт қазір толығымен сөндірілген. Оқиға орнында төтенше жағдайлар департаменті, полиция қызметкерлері мен прокуратура жұмыс істеді. Ал көлік министрлігі аталған жайттың анық-қанығына жету үшін арнайы комиссия құрылды. 21 июля текущего года. 21-ші шілде күні өрт сөндіру пунктіне Жарқайың ауданында Ан-2 ұшағының құлағаны туралы хабар келіп түсті. Өрт аумағы 30 шаршы метрді құрады. Қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ.